Senim etsem 7 sınıf okuşları kanala hoş geldinizdir. Kanala tırkildi mutfağınızdır. Bugünkü videoda Kazakstan tarih bani boyunca 90'da tapsırmasını talaydım bolamın. Birinci tapsırmamızda toxtalayık. Gerekleri jene öz biliminde paydalanıp suraqtarga jawap beriniz. Bizge Buqar Jirau men Ümbetti Jiraudun ölen joldar bergende, yani Abayga arnap şarğan jırlar. Buqar Jiraudun tindik. Хан Абылай атандың дүниеден шықпай ешмінің алтын тақтың үстінде 300-дің басын құрадың. Жетім менен жесірге ешбір жаман қылмадың. Әділдікпен жүрсің сен, әдепті іс кірдің сен. Үмбетті Жырау. Қазақтың ханы Абылай, Абылай ханым бұл қалай. Ақиқты аспанға ұштаспай ғып бұдорлады. Құлағанға ұқсайды Қазақтың қамал қорғаны. Қайғырамыз хан задам, айтпасамыз болмады, батырым өтті Бөгінбай деп Бұқар мен Үмбетті Жырау жырлаған екен. Енді екі жырауды салыстырып қарасаңыздар, Бұқар Жырау мақтаса, Үмбетті Жырау халықтың жағдайы төмендігін айтқанда. Сұрақтарды оқылайық. Еңбектердің негізінде Қазақ хандығының қоғамдық саяси жағдайын түсіндіріп дәлел келтіріңіз. Екінші, берілген үзінділер арқылы қоғамда тарихи тұлғалардың орнын түсіріп, дәлел келтіретін болса. Келесі сұрағы тарихи деректердің құндылығын бағалайтын болса. Оқушылар, мен сізге бірінші тапсырмаларды түсіндіріп өтемін, соңында жауаптарын көрсететін боламын. Бірінші тапсырма бойынша 5 ұпаймен бағаланады. Ары қарай бізде екінші тапсырма. Деректі және өз біліміңді қолданып сұрақтарға жауап беріңіз дейді. Бірінші Петрдің 18-ші ғасыр басында Қазақ хандығы туралы барлық Азия елдері мен жерлеріне кірудің кілті мен қақпасы дәл сол арат орда. Әне Қазақ хандығы. Азия елдерімен қатынас жолымыз болуы мүмкін. Қазақ ордасы Ресейдің қол астына болу керек деген болатын. 18-ші ғасырдың Қазақ хандығында ішкі және сыртқы қайшылықтар шиеленсе, Кіші Жүз ханы Әбілқайырдың Ресей жеріне елші жіберуіне себеп болды. Осы оқиғадан бастап, Ресей империясының Қазақ жеріне отарлау басталады. Қазақ даласына патша үкіметінің отарлау саясаты, әскери шептер құрылысын, тездетіп салу, және тұрақты қазақ орыс мекендерін құру, саяси әкімшілік реформалар жасау, сыртқы округтер мен приказдарды одан әрі құру, басқарудың десантиялық жұмыс түрін енгізді. Орта Азия хандықтарымен сауда-саттықты кеңейту жол ашты. Ресей мемлекеті алым-салықты көбейтті. Патша әкімшілігінің жергілікті өкілдерінің пайдасына халықтың малын қаржысын алып бағыныш етіп ұстады. Қазақ шаруалары зорлық-зомбылыққа көнгісі келмей орта-азиялық қозғалыстың басталуына әкелді. Сұрақ сіздерге. Ресейдің қазақ жерлерінің отарлауының себебін түсіріп дәлел келтіретін болса, келесі сұрақ Ресей империясының қазақ жерін отарлау үшін қолданған әдісін талдап дәлел келтіріңіздер. Сіз Ресейге қарсы болған ұлт-азаттық қозғалыстың мақсатын түсіндіресіздер. Д. Ресейдің қазақ жерінің отарлауының салдарын түсіндіріп дәлел келтіріңіздер. Келесі бізде үшінші тапсырма. Дәстүрлі және де 1822-1824 жылдары реформадан кейінгі билікке қатысты сөздерді жіктейтін бастар. Яғни дәстүрлі билік жүйесі реформадан кейін билік. Яғни біздерге қатысты сөздер оқыған хан, уезд, округ, құрылтай, старшындар, округтік приказ, ата аймақ, рубасы. Төртінші тапсырма. 18-19 ғасырлардағы көтерілістің ерекшеліктері мен тарихи маңызын түсіндіретін бастарын, яғни Сырымда атылы Кенесары Қасымұлы Исатай Тайманұлының көтерілістерінің ерекшеліктерін жазып, соңында тарихи маңызға тоқталатын боласыздар. Тоқталай, бірінші тапсырма бойынша 18-ші ғасырдың басында қазақ жері сыртқы жаулардың шабуылдарын үдеп, қазақ халқының басына қиын жағдай орнады.
Қазақ хандығы жоңғар шапқыншылығына ұшырап, ауыр жағдайды басынан өткерді. Осы кезде қазақ хандары мен батырлары бірігіп, жоңғарларға тойтарыс беру үшін күш біріктіріп, жерін аман қалып болатын. Келесі, Абылай хан жүргізілген ішкі және сыртқы саясатын тұрақтандыруға бар күшін салды. Жоңғарларға қарсы соғыста ерлігімен көзге түсіп, бас қолбасшы болған Бөгенбай Абылай ханның жақын серігі болған. Келесі, еліктің құндылығы сол кездегі қазақ хандығының жағдайын, Абылай ханның өмірі мен саясаты, қазақ-жоңғар соғыс жайында шынайы ақпарат береді. Бұл бізде бірінші тапсырма бойынша. Егер де сіздер оқушылар қосымша жауаптарыңыз болса, осыған ұқсас жауаптарыңыз болса, қабылданады. Екінші тапсырмаға тоқталайық. Ресей империясының қазақ жерін отарлаудағы мақсаты өзінің территориясын Азияға қарай кеңейтіп, Қытай мемлекетімен сауда-саттықтың дамытқысы келеді. Келесі, бекіністердің салынды қазақ жерінде отарлау саясатының басты тіректері ол қазақтар болады. Орынбор, Жайық, Сібір, Шетісу қазақтары құрылды. 1716 жылы Жәміш, 1718 жылы Семей. 1720 жылы Өскемен бекіністері салынып, шұрайлы жерлер тартып алынды. Ресей империясы қазақ жеріне өз билігін орнатқан соң, жергілікті халықтың жерін тартып алып, салық көлемін арттырды. Осыған байланысты Сырым Датлы, Кенесары Қасымұлы сияқты тұлғалар көтеріліске шыққан. Дәстүрлі қоғамдық саяси жүйе бұзылды. Қазақ жеріне өзге ұлт өкілдері көптеп қоныстанды. Қалдарынан бүгінде Қазақстанда көп ұлтты мемлекетке айналды. Елімізде қазір 130-ға жуық ұлт өкілдері өмір сүріп жатыр. Арай үшінші тапсырма. Дәстүрлі билік жүйесі мен реформадан кейінгі билік, яғни дәстүрлі билік жүйесіне жауаптары А, Д, Ж, Х. Реформадан кейінгі билік В, С, Е, Ф деп белгілей аласыңдар болады. Төртінші тапсырма соңғы. Сырым Датлы көтерілісінің басты себебі мал жайылымының жетіспеушілігі, әскери бекіністердің салынуы, патша үкіметінің қазақтардың емін-еркін жүруін тұруына тыйым салу болды. Кенесары Қасымұлы көтеріліс жалпы қазақ жеріндегі Ресей империясының отаршылық саясатына қарсы болған ең ұзақ, яғни 10 жылға созылған көтеріліс болды. Сонымен қатар бұл көтеріліске 300 қазақтар қатар өзге де ұлт өкілдері де қатысты. Исатай Таймауылы басаған көтеріліс 1836-1838 жылдары Бөкей ордасында болған көтеріліске Жәңгір ханның жергілікті халықтың мүддесінен өз мүддесін жоғары қою және қайын атасы Бажанұлына Каспий маңында құнарлы жерлерді беру себеп болды. Жалпы бұл көтерілістер қазақ халқының рухын көтеріп, патша үкіметінің жергілікті халықпен санасуына ықпал етті. Оқушылар, егер де сіздердің осыған ұқсас жауаптарыңыз болса, қабылданатын болатын. Осымен бізде 90-дық тапсырмамыз 25 ұпаймен бағаланады. Егер де сіздерге пайдалы болса, осы видеоны достарыңызбен, сыныптастарыңызбен бөлісіңіздер. 290-дағы 90-дық тапсырмамыз аяқталды. Сау болыңыздар.